Мен мамандығым бариста. Бұл салада 10 жылға жуық жұмыс істеп жүрмін. Жұмыс істеп жүрмін деп айтуға да болмайды. Негізі бұл менің хоббиім, жүрекпен істейтін ісім. Бұл жерде мен демаламын, рахаттанамын және де ойымды тазартамын. Негізі өзімде басқа жұмыстарым да бар, бірақ бұл саладан кофе саласынан кету маған оңайға келген жоқ. Мен әлі де кете алмайтын деп ойлаймын. Өзімді болашақта үлкен қария болсам да, бардың артында тұрып кофе дайындағанымды өзімді ойлаймын да, көремін де жан-жақтан. Не үшін сүйемін? Мұнда бұл жұмысты түрлі адамдармен танысам. Және де өзіне деген қойған қоршау жоқ мұнда. İsteyen ısındı, arı qaray damıtuğa, jene de oyundu jetküzüge mırşalar var. Negizde keller boladı mısa, okudan giyin, ötmetlik jumus kakırlısı geled, jaksı zala qalısı geled, biz onda jetküzüge olad. Bunday jumusta da yattıq jok. Bu kazı jaksı mamandık, bunu mingeru özde giyin. Bu kofeni jasau ol bir öner. Onu tüsündürü kerek. Her adamga her kalay jetet. Birege bir ek sözben jetet. Birege 3 günde jetkizesin. Birmen daje mojda bir ay dayındaluğa. Onu barda, munda spesialdı ofislarda negizi osında barlarda tüsündürgen jaksa. То есть практика жөнінде. Жаңа келген адам өз айтады, мен бариста болғым келеді. Кофе мәзірлегім келеді, үйренгім келеді, дайындаңызшы деп үйретеміз. Мында тем более бұл информация бәрі тегін. Отдельно бар коммерческая жағына, уже бөлек адамдар келеді, ақшасын төлейді. Мен өзім үшін үйренгім келеді, болашақта ашқым келеді, сол үшін үйренгім келеді, сондайлар да бар. Но основа қазір даже тегін беріп атсаң да көп үйренгісі келмейді, ойлайды, там подвоха бар деп. Сонда соны түсінбейсің. Моменттер. Көбінесе, ну, негізі өзің бір жаңа нәрсені сатып алғаннан кейін ғана қадірлейсің ғой, не тегін бергеннен қарағанда. Сол ғой кейбір жастар түсінбейтіні. Баристаларға сұраныс көп, бірақ өте жақсы мамандар аз. Вот осы жерінде осы сұрақты тоже көтеруге болады. Қазір жастарға мен ризамын. Жұмыс бәрі жұмыс деп атыр. Бірақ мықты маман болуға асығуда емес. Ақша қолайды көбінесе. Біз бастаған кездерімізде біз көбінесе бұл маманды жақсы меңгеруге бірінші тырыстық. А қазір керісінше жастар тезірек көп жалақы алсақ қой деп тырысады. А оларды біз әрдайым мысалы тегін үйретеміз. Тегін үйретеміз, жаңа информация болса алып келеміз. Бір жерде каппинг тесттер, мастер-класстар болса шақырамыз, оны өзінде де кемет келеді. Бар, бірақ аз. Мықты бариста болу үшін әрдайым жұмыс істеу керек. Әрдайым өзіне. Бұл вообще не емес сана жұмыста жүру деген емес, өзіне менталды жағынан қолында постоянно дайындау, офистарда жүру, танысу, әрдайым бір жаңа бір шығармашылықтар шығып жатса барып қатысып тоқтамау керек орында. Адамдармен танысу керек, бір нәрсе жаңа келді ма соны меңгеру керек. Информация түсті ма ертең мынандай келеді, мынандай болады деген кезде басына меңгеріп дайындап осында келіп үлкен ағаларынан, шеф баристалардан сұрап, сұрақ қойып, әрден жүгіріп, вот уже көрініп тұр, мықты маман болады. Не жылы андай сияқты келді, ана бізде енді термин бар, келіп жай ғана жұмыс уақытын өтеп кетіп қалған бала деп. Біз андай күлеміз оларды. Олар қалай істейді? Таңертең келеді, уақыт санап жүреді, кетеді. Оған түсіндірдің не, сен оған күні бойы түсіндіресің. Оған басында ақшасын алу кету болды. Ойы басқа да. Кейбір бала болады мықты жаңағыдай, мықты специалист қалай, олар постоянно кей кезде демалысында келеді, қуа алмайсың ғой жұмыстан. Бар демалып алып, жоқ, олар өзі постоянно сосын
Biraz oqtan jartıldan kim, bir jıldan kim qaraysın, bir yerde çempion bolup çıqat. Bir jarıstan bir orın alıp keled. Birge bir küçtü bir şef bar bolup turat. Birge kömük töşüret. Öyle nejil özinin bir nesesin aşıp atadı qoy. Her kafeniyada kofenin dämi sol kofenin dänine baylanıstı. Kuurulgan kününe baylanıstı. Kay jerden jinalgan, kay jerden äkelingenine baylanıstı. Kofenin dämdilige sütüne baylanıstı. Sütün procentine 3-2, en ädemi süt 3-2%'lik. Onun maylığına baylanıstı. Her nesen aborudonyaga da baylanıstı. Mıkta bunda kele bermeydi. Arsan aborudonya koyup, mälde кумбатпа. Мында бәрі бір-біріне бір цепочка болып келеді. Бұл кофемолка, ең басты кофемолкамыз. Мысалы, лезвиялары бар. Оны жырнава дейді. Лезвиялары дұрыс болмаса, кофені біз ұнтақтай алмаймыз дәмді, дәнчіктерді. Және де эспрессо машинада жақсы болу керек. Давлениесі бар, жұмыс несі бар, тоғы жағынан, суы жағынан дұрыс етпесе де кофені дұрыс болмайды. Және де мен әлде бариста оған да байланысты, ұйқысы қанды, настроениесі бар, жоқ, соған да байланысты. Соғы профессионалды бариста оған қарамайды, әрдайым рабочий момент, жұмысын максимально автоматизация алып десейді ғой. Ең бірінші табысты көру үшін бұл саланы жүрекпен сезу керек те. Өйткені мында біз автоматты түрде андай жай ғана компьютердің алдында жұмыс істемейміз, әлде бір жерде заводта бір станоктың алдында тұрмаймыз. Біз мында тірі адаммен тіл табысу. Мында біздің табыс ол әр адамның келген ризалығы. Әр адам бізге өзінің бір кішкене ғана дәнші табысын алып келеді. Ол қалай? Оның бір ризалығы ол қазір бізден алып кофені алып кетті да мысалы. Оған ұнады, ол артынан 4 адам алып келеді. Вот. А бір риза болмаған адам 10 адамды алып кетеді өзімен бірге. Сол сияқты мында табыс әр адам байланысты. Я, мен өзім ойым басқа, мысалы, басқа бір нәрсемен айналсам, коммерция жағынан бір кішкене алыштым, қымбат бір нәрсе қойып, бірақ іш жағынан, жаңа айтып отырсыз ғой, маман жағынан мықты мамандарды қоймасам, бұл жер табыс алып келмеуші еді. Bunu şahını bilu gerek. Jaksı kandiyter, jaksı powerlar gerek, jaksı barista mamanı gerek, jaksı ofisantlar gerek. Onun bir motivasyon jasau gerek. Jalaqsın tölü gerek. Bir nese özlerine şükür jağın tüsünü gerek. Her adamın jumıs istep atqan adamdar. Bul bir komanda splaçonu bolğan kezde gana bul tabıs öte keremet bolat. Көбі просто сырттан ойлайды, ана күшті жақсы алып кетті ғой, ойнау болмай кетті ғой. Жоқ, ол сырт жағынан оңай. Негізі ішінде бүкіл театр ғой, прям кино драма болады мына ішінде. А бұны бізде ойлайды, көп ойлайды ғой, мысалы мына бар сіздер әрдайым қуанасыздар. Қойы көбінесе жаңа айтқандай көп актерлар болады. Мен көбінесе жастарға да үйретемін, өзім де солай істеймін. Үйде болған нәрсе үйде қалады. Осы үйден жұмысқа дейін жол чисто демаламын. Жұмысқа келген өзім жұмыстың проблемасы, шаруасы дейді ғой, соның бәрін сол сумка рюкзакта алғанда мында кіремін. Мында тек қана жұмыстың шаруасы, мында ренжісек те, күлсек те, жұмыста бір жаңа бір таныс бір нәрсе болса, ол бәрі жұмыста қалады. Шыққан кезде мен шыны керек даже достарымнан сұрасам, үйде де мен жұмыс туралы мүлдем айтпаймын. Өйткені бұл жұмыста тұрған нәрсе энергияны мен үйге жеткізгім келмейді, және де үйдегі энергияны мен жұмысқа жеткізгім келмейді. И әрдайым сол кезде сенде настроение де жақсы, көңіл күй и позитивті жүресің. Жастардың көп сұрағы сол ғой, қазір 18, 17, 16 да 20 жастағы. Ернұр, сіз қалай осы жасқа, қазір 30-ға келіп, сіз химияңыз бар болса да, көңіл күйіңіз әрдайым көтеріңкі мұнаймайсыз деген кезде мен жұмыста бұл жерде мен ләззат аламын, күш қуат жинаймын и мен өзім үйдегі нәрсемді қалай мен сіздерге жүргіземін. Мен далада біреу көңіл күйім түсірсем, мен сіздерге қалай көңіл күйім, сол көңіл күйім сізге жіберемін деп жеткіземін ғой. И сол содан осы бәрі жаңа айтқандай бірінші сұрақтан келген кезде табысты ма, осының бәрі тамаша болған кезде, қосқан кезде, миксовать еткен кезде
жакса прибыльный жумуш болот.